отбасылық шағын кәсіп берекелі нәсіп қорда ауылының тұрғындары сәрсен ермеков пен эльмира ыбырайқұлова жиһаз 18 жылдан бер айналысып келеді бүгінде олардың жиһаз цехында жайғана орындықтан бастап жатын бөлме гарнитурына дейін жұмсақ жиһаз мен корпусты жиһаздардың кез келген түрін жасауыта екі мың алтыншы жылы жиһаз шығаратын отбасылық бизнесінің негізін қалады наймантай наймантайқызы жиһаз өнеркәсібіндегі жолын көкейдегі туған идеядан бастады әдемі халыққа пайдалы дүние жасауға деген құлшынысын отағасы қолдап осы жолда сенімді тірегіне айналды екеуі бірлесіп сапа стиль және қолжетімді баға үйлескен жиһаз бизнесін құруды армандаған еді свой бизнес в году екі бесінші жылы күйеуім екеуміз люстралар кілемдер перделер сатуды бастадық ал біздің жанымызда жігіттер жиһаз сататын олар көшіп кететін болып бизнесімізді сатамыз дегенде сол бизнесті сатып алуды шештік көп ұзамай сол жиһаздарды өз қолымызбен жасауға болатынына көзіміз жетіп алғаш рет несие алып үйден цех аштық одан соң жалға жер алып ғимарат тұрғыздық жыл өткен сайын істері алға басып біртіндеп станоктар алып жұмысшылар жалдап корпустық жиһаз шығаратын цех ашып алды ал 2007 мың жылы отбасында аружан алинұр және алияр есімді үшем дүниеге келді енді көпбалалы отбасына одан арасты істі керек болды осылайша екі 2010 жылы жылына 14 пайыздық мемлекеттік субсидия алды. оның 4 пайызы ғана өздері төлеп жүрді қалғанын мемлекет төлеп берді первый свой магазин мы сдали аренду форматты кесу станогы корпустарды сөрелерді есіктерді кесет. жиектерді таспалау станогы болса жиһаз жиегін өңдейді одан бөлі компьютерлік станок қосылған болатын компьютердегі арнайы бағдарлама арқылы клиент өрнекті таңдап станок кесіп береді одан соң кесілген өнім пешке салынып болашақ жиһаздың түсі таңдалып жоғары температурада фасадтарға арналған дайын өнім шығады отбасының алға қойған жоспарлары көп ақ жиһаздар ассортиментін кеңейтіп жаңа дүкендер ашып онлайн сауданы дамытуды жоспарлап отыр олардың арманы ұрпақтан ұрпаққа жалғасатын отбасылық жиһаз империясын құру кәсіпкер отбасы қоғамдағы өмірге де белсене да, олар жергілікті қайырымдылық шараларына қолдау танытып мұқтаж отбасыларға көмектеседі аяулым қанатқызы ақмарал ғалиқызы мадина узбекова айбек нәкен айқын ақпарат қордай ауданынан